Қайырлы таң, қымбатты көрермен, тікелей эфирде таң шолпан бағдарламасы Алматы студиясынан ары қарай жалғастырамыз. Бізбен бірге оянған барша көрерменге таң нұрлы болсын дейміз. Сөйлеу тану атты жаңа бағдарлама жарық көрді қымбатты көрермен. Бұл қазақ тіліндегі аудионы мәтінге айналдырушы бағдарлама. Бірегей бағдарламаның авторы, техника ғылымдары бойынша PhD докторы Өркен Жұмажанұлы бүгін біздің студиямызда қонақта. Ассалому алейкум, қош келдіңіз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Біздің студиямызға бүгін күшті жаңалық алып келдіңіз сіз. Себебі бұл қосымша бір жағынан адамдарға жұмысын жеңілдетеді, өмір сүруін жеңілдетсе, екінші жағынан біздің қазақ тілінің қолдану аясын кеңейтеді екен. Біздің әріптестеріміз үшін өте сондай қажетті бағдарлама деп түсініп отырмыз. Өзіңіз тарқатып айтып беріңізші, Өркен мырза. Енді қарап отырсаңыз, біздің жоба аясында жасалған бірнеше жұмыстарымыз бар. Біздің қарап отырсаңыз, бағытымыз жасанды интеллект бағытына келеді. Осы бағыттың ішінде бейне тану саласы бар. Бейне тану саласындағы бір есеп осы сөйлеуді тану. Осы сала бойынша, сіздер білесіздер, біз бірнеше қосымша жасадық. Бұл қазақ тілі дамысын, және қазақ тілінде қосымшалар көп болсын деп. Сондай қосымшаларды бұған дейін де бір көрсеткем, ол әлеуметтік желідегі телеботымыз, ол елдің бәрі қолданыста ұстады. Сол кезде мыңдаған адамдар осы жүйемізді қолдана бастады. Сол кезден бастап бізде жаңа сұраныс пайда болды. Мысалы, бір өнімді көрсеткеннен кейін оны жетілдіруді талап етті. Сондай сұраныстардың бәрі, мысалы, журналистер қауымы, жазушылар қауымы. Оның пайда болуы, мысалы, біз әртүрлі форматтағы, мысалы, диктофондарға жазып алып білеміз, үйде 2 сағат соны стенограмма жасаумен отырамыз. Жазу керек. Иә, жазу, тыңдап отырып жазу керек болады. Ол бір жағынан тыңдауың керексің, бір жағынан жазуың керексің. Өтіп кетсең қайталап тыңдауыңа тура келеді. Осы жағдайда біз осы бағдарламаны жасай аласыздар ма, жасап көрсетсеңіздер жақсы болар еді дейді. Біз оған дейін де ғылыми зерттеу жұмысымызды бітіргеннен кейін, бұл ғылыми зерттеу жұмысы тек қана модель ретінде тұрмасын, өндіріске ұштассын деп ойладық. Осы өндіріске ұштасу үшін біз өндірістегі жігіттермен байланыстық. Ол жерде Tengri LLC компаниясының Бейбітжан деген мырза бізге шығып бірге осы жұмысты жетілдірді. Біздің команда бар жобадағы, ол кісілердің командасы бар. Осындай жүйені жасап шықтық та, енді осыны ары қарай тағы жетілдіріп өндіріске кірістіреміз деген ойдамыз. Сондай сұраныстың бірі, мысалы, журналистерге. Ол қалай істейді? Мысалы, әртүрлі форматтағы аудиофайлдар бар. Осындай аудиофайлдарды 200 мегабайт размердегі аудиофайлды жүктеу арқылы тез мәтінін шығаруға болады. Қарап отырсаңыз, міне аудионы жолдау деген болады. Осы жерден сіз кез келген аудио файлды таңдап аласыз. Бұған дейінгі жазылған оның компьютерге жүктеп қойсыз, мысалы диктофон жалғасы жүктеледі. Содан кейін ол біздің автомат түрде серверге жүктеледі. Автоматтар серверге жүктелгеннен кейін оны тану процесі кетеді. Біздің ядро жұмыс істейді. Содан кейін бір уақытта бірнеше файлдарды жүктеп қойып, арғай өзіңіз жұмысыңыз істей берсеңіз болады. Өте ыңғайлы. Иә. Содан кейін барады да, ол автомат түрде танығаннан кейін, сіз мысалы ашу командасы арқылы біткеннен кейін дайын болды дейді. Ашу командасы арқылы сіз мәтінін соған байланысты аудиосын екеуін бірге көріп ала аласыз. Енді қарабаңыздар, журналист аудионы тыңдап отырып алады, мәтінді тексеріп отыруға тура келеді. А мына жүйе екеуін біріктіріп, белгілі уақытта тек қана аудионды тыңдай отырып, мәтін дұрыс аударылды ма деп көрсетуге болады. Мысалы, қазір жұмыс істетейік. Мен енді жылдамдап жүрейін. Қарап отырсаңыздар. Міне, аудио жүріп жатыр. Біз көзімізбен ғана жұмыс жасаймыз, тексеріп. Тыңдап отырамыз. Тілден айырылған әйел деген Шотланд халқының ертегісін айтып берейін. Ертегіні, яғни текст мәтінін түріндегі файлға айналдырдыңыздар. Бұл жерде қарап отырсаңыз, жалғыз жазушылардікі ғана қолданбайды ғой. Көбі, мысалы, менің әкем аудио таспалар тастап кетіп еді. Соны мәтінге айналдырып алсамға қалай болады? Немесе кейбір оқушылар курстар болады, аудиода жазылып тұрған. Оны мәтінге айналдырып алғысы келеді. Немесе бұның тағы бір мүмкіндігі, орысша, қазақша қазір біз араластырып сөйлейміз ғой. Біраз бөлігін орысша, екінші бөлігін қазақша сөйлейміз. Ал біздің модельдің мүмкіндігі енді орысша, қазақша да тани беретін, араластырып шығара беретін деп мүмкіндікке жетті. Ендеше бұл жалғыз журналистер қауымы ғана қолданбайды. Студенттер де, жазушылар да, одан да басқа орталар жүйеге тіркеле отырып, емін-еркін қолданылады. Енді Өркен мырза, жүйеге тіркелу демекші,
Кайдан жүктеп алуубуз керек? Калай колдонабыз, я? Кайдан табабыз? Биздин жасаган жүйөбүз ал BEF кошумча деп аталат. Адресин коюп атсаңар, Writer Voice Teach дейт. Сол жүйөгө кирсеңиз, ал алдымен сиздин почтаңызды сурайт. Ал тиркелүү дейт. Ал биз канчама колдонушу бар? Соған байланысты бағдарламаны жетілдіріп отырмыз керек қой, серверді күшейтуіміз керек. Сол кезде ең бірінші өзіңіздің поштаңызды жазсаңыз, автоматты түрде тіркеледі. Болды, тіркелгеннен кейін өзіңіз көріп отырсыздар, бірінші бет ашылады. Бұл жерде аудионы жүктеу кнопкасы тұрады. Ал төмен жағында қанша аудио аудардыңыз, ол жүзі сізде архив ретінде тұра береді. Ол тағы да сақталады. Сақталып тұра береді. Және бұл компьютерде, ноутбукте ғана қолданыламыз қазіргі уақытта, иә? Мобильдік қосымшада да пайдаланамыз. Мысалы, мобильдік қосымшада сізде MP3 басқаға жазып аласыз ғой. Иә. Сонымен мобильдік қосымшаңызды жаңағы мысалы көрсетейік. Бүйтіп ашасыздар да, қарап отырсаңыздар. Біз мысалы түсірілімге барғанда кейде міне көріп отырсыздар, ашылды. Сүрінген осы жерде аудионы жолдау деп не көріп отырсыздар? Сүрін басасыз да, иә, телефонмен тани бересіз. iPhone-ның диктофоны өте мықты ғой. Біз кейде оқитын жаңағы текстерімізді, мәтіндерімізді диктофонға оқып аламыз, солай. Енді оны жазып алуға да болады екен. Иә, жазып алуға да болады. Бұл қосымша әмбебап қып жасап шықты. Алдан барынша оңай ықшамды болсын деген сияқты жетілдірді. Бұл жалғыз яғни біздің ғылыми ұжымның ғана емес, ол жаңағы өндірістегі компанияның да үлкен осыған қосқан үлесі бар. Бұл деген сөз ғылым арты қалып қалған жоқ, ғылыми нәтиже ретінде қалған жоқ, өндіріспен бірлесіп арқа ұштасып. Енді қарап отырсаңыздар, осындай жүйелерді жасап біз қазір журналистерге көрсетіп жатқаннан кейін бізге әртүрлі компаниялар шыға бастады. Бір компания мысалы қазір Қытайдан автомобильдерге батыр. Олар қытай тілінде сөйлейді. Осының бәрін қазақша басқаратын. Иә, білмей жатамыз. Не айтып жатырмын? Мысалы, дауыспен басқару керек, ондай мүмкіндік бар, бірақ ол біздің тілді түсінбейді. Иә. Қазіргі мысалы Қытайдың автомобильдер интеллектуалды жүйемен жабдықталған ғой. А бәрі сол мысалы, ән қойыңыз сіз Қытай тілінде айтуыңыз керексіз. А соны сіз қазақ тілінде басқаруыңыз керек. Ән қойсаңыз, қандай ән деп ол сұрайды. Мысалы, кез келген бір танымал әншінің мынандай өлеңін қойыңызшы десең, ол соны ашып қойып береді. Терезені аш жап деген сияқты, иә? Иә, терезені ашыңыз, жабыңыз. Ол интеллектуалды жүйе. Сол кезде сіз назарыңыз тек қана жолда, басқа дүниені сіз дауыспен басқару арқылы жұмыс істей беретін жүйе жасап бересіз. Біздің ядро оған дайын. Қазір енді сол техникалық есептейді, сонысын күтіп отырмыз. Жаңа компания бізге келген сол Қытайдың компаниясымен байланыстырады, және соған бейімдеп жасауға. Енді мәтінге назар аударып қарап отырсам, тыныс белгілеріне дейін бар екен, өтір нүктесі. Жалпы барлық тыныс белгілері қамтылған ба бұл бағдарламаның аясында? Қарап отырсаңыз, қазір тыныс белгілердің бір 50%-ын қамтып үлгеріп отырмыз. Енді қалған 50%-ы әртүрлі мысалы дефистер қою, одан кейін мысалы кейбір сұраулы сөйлеулерді түсінбей қалады, мысалы интонация қоймай айтылатын бар ғой. Осы жерде де біздің нейрожелін енді оқытып үйретуіміз ғой, әлі жетілдіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ну қазірдің өзінде 98%-ға дейін уже жүйеміз дамып келді. Бұрын айтып жүруші едім ғой, 60% болды, жетілдірдік, әлі жетілдіруіміз керек деп. Енді қазір міне үлкен жетістік осы болып жатыр. Иә, осыдан бір жылдан астам уақыт бұрын Нүркен мырза біз өзіңізден сұхбат алған кезде, бұл жалпы жоба енді бастау алып, әлі бұндай деңгейге жетпеген болатын, қазір едәуір дамығанын аңғарып байқап отырмыз. Жалпы алдағы уақытта енді осы ғылыми жобаны қалай дамытпақсыздар? Тағы да қандай ұсыныстар келіп түсіп жатыр? Алдағы уақытта қазіргі бір қызығы жаңағы Tengri компаниясы, Tengri LLC бейбітшан, енді мына сот жүйесі бар ғой. Сот жүйесінде орысша, қазақша сөйлейді, заңдарды кейбіреуі орысша оқиды. Ол жерде стенограмма тұрғызу өте үлкен процесс дейді. Осыған байланысты осы жүйемізді соған бейімдеп жасап шығу. Бірінші қазіргі алға қойып жатқанымыз, оған байланысты қазір лицензия бәрін дайындап жатырмыз, сол бойынша бір жұмыстар жүреді. Екінші тапсырыс, қазір қарап отырсаңыздар, хелпер дейді ғой, көмекші, дауысша көмекші. Дауысша көмекші деген сөз, мысалы, кез келген сұрақты қойсаңыз, мысалы терминдер болады. Ақпараттық технологиялар дегеніміз не деген сияқты. Сол кезде интеллектуалдық жүйе сізге дауыстап жауап беріп отырады. Немесе банктық жүйеге звондасаңыз, осындай жүйені дамытуға бір жағын алға басып, соны қолға алып келе жатырмыз. Бұл енді ғылыми жетістік болу керек ол жерде де, ең бірінші соны қолға алып, соны істеуіміз керек. Енді екінші, өздеріңіз қазір әлемде көріп жатырсыздар, ChatGPT деп шықты.
ағылшынша жазсаңыз, сізге шығарма жазып береді. Ал неге соны қазақ тілінде, өзіміздің тілде жасауға болмайды ма? Яғни болады. Қарап тұрсаңыз, қазір Америкада жүрген қазақ балалары осы жүйені қолға алып жатыр. Мысалы, Бектор деген жігіт бар, Бектор Мұрса. Қазір сол Бостон университетінде оқып, осыны жетілдіруге. Яғни біз онымен ұштасып бірге жұмыс істесек, біздің ресурстарды берсек, одағы ресурсты біріктірсек, онда осындай шығарма жаза алатын интеллектуалдық жүйе жасауымызға болады ғой. Болады. Ол біздің тілдің дамуымызға және осындай қазақ тілді қосымшалардың дамуына үлкен септігін береді ғой деп ойлаймын. Расында да мемлекеттік тілді дамыту үшін ол технологиямен біте қайнасып кету керек қой, қазіргі заман технологиясымен. Сол арқылы расында да біздің тіліміздің қолдану аясын кеңейтуге болады. Енді Өркен Мырза, бұл керемет жаңалық екен. Біздің білуімізше, сіз осы ғылымның бір бағытында ғана жүрген жоқсыз. Жан-жақты басқа да ғылыми зерттеулерді жасап жатқаныңызды білеміз. Осы жайында да айтып өтсеңіз. Енді қарап отырсаң, адам шығармашылық жағынан өзін дамытып отыру керек болады ғой. Мысалы, тек қана бір саланы зерттей берсең, адам өзі сарқылып қалатын сияқты болып тұрады. Осы кезде мысалы маған жаңа шәкірттер келіп жатты. Университеттерден шәкірттер жібереді ғой. Ол шәкірттер докторский қорғау керек, докторлан қорғау керек, ғылыми жаңалық ашу керек, сен жаңда ғылыми мектеп мүшелері болу керек. Мен жалғыз бір шәкірттерімді бір салаға салып қоям ба? Жоқ. Онда мен басқа ғылымның өзімнің салаларын зерттей берем. Өзім саламның тағы бір тармағы бейнетану дейді. Қарап отырсаңыздар, қазір институт глазных болезней дейді. Қазақшаласа, көз аурулары институты, ғылыми зерттеу институты бар. Сол жерде көздің неше түрлі патологиялары болады екен. Көз аурулары деп айтады ғой. Осы патологияларды анықтайтын арнайы жүйелер, американдық жүйелер бар екен. Ал біздің отандық неге кішкене, мысалы, территориялық ерекшелігі болғаннан кейін, кішкене осындайларды анықтаудың өзіндік бір жүйесін жасауға тура келеді. Яғни ол институтқа барсақ, қазір сіздерде сахарны диабет деп айтсақ, сахарны диабет деп бір компания жасап жатыр. Бізде шешілмей жатқан мәселе глаукома деген ауру бар дейді. Глаукома деген сөз қан, көздегі тамырларда қан қысым артады екен де, көз бірте-бірте көрмейді екен. Сөйтіп-сөйтіп адам көзі көрмей, сондай ауруға байланысты көзі көрмей қалады екен мүлдем. Соның алдын ала алу, және бұл созылмалы ауру екен. Яғни созылмалы ауруын алдын алу керек болады. А бізге сол кезде көздің кескіндерін береді. Ал біздің бағдарлама сол көз кескінінен қай жерде ауру бар, зона детекшн дейді, ана ауру бар зонаны анықтап береді. Сонымен біздің интеллектуалдық жүйе дәрігерге подсказка жасайды, хабар береді. Енді қарап отырсаңыз, мамандар көбінесе қалада шоғырланған. Ал ауылдық жерде аппарат бар, оны оқитын маман жоқ. Өзіңіз байқасаңыз, онда не істей алады? Біз қазір қосымшаны App Store-ға қойып жатырмыз, сол қосымша арқылы көзінің мысалы түсірген снимкісі болады, суреті, соны және сол жердегі параметрлерін ол қаладағы телемедицина деп айтылады, қаладағы врачқа жолдай алады, жаңағы орталыққа. А орталық жаңаны оқи отырып, а сізге мынандай диагноз пока өстіп емделе берсеңіз болады, а күрделі асқынған болса, тезірек келіңіз, мынаны алдын алуымыз керек деген. Бұл қосымша қазір осыған көмек береді. Ары қарай біздің интеллектуалдық жүйе осы врачтарға, дәрігерлерге бөліп, сараптаманы автомат түрде беріп, оны бірақ сарапшы, дәрігер өзі қояды. Я мынау сарап дұрыс, мен қабылдаймын деген сияқты жүйе, сонда жүйе жасап жатырмыз қазір. Өркен Мырза, енді керемет бастамаларды қолға алып жатыр екенсіз. Еңбегіңіз табысты, жемісті, нәтижелі болсын деген тілегімізді білдіреміз. Айтқаныңыз келсін. Бүгін уақытыңызды бөліп, бізге келіп осындай әдемі әңгіме өрбіткеніңіз үшін көптен көп рахмет өзіңізге. Сіздерге де рахмет. Рахмет көп-көп. Қымбатты көрермен, ал сіздер міндетті түрде бізбен бірге болыңыздар. Ұлттық арна қосулы болсын. Алматы студиясы бірер минуттардан соң тағы бір мейманымызбен өздеріңізге қайта қауышамыз. Ұлттық арнадан алыстамаңыздар.